Жастын келгенін көпшілік қатулы қабақпен қарсы алғанмен алақанын ысқылап қуанып жүрген бір топ маман өкілдері бар. Олар көлік дөңгелегін ауыстырумен айналысатын жігіттер. Таң атқалы тынбай жұмыс істеп жатқан жігіттердің табысы да әдеттегіден әлдеқайда көп. Ал жаздық дөңгелектерін қысқаға ауыстыру үшін жүргізушілер кезегін суық күнде сағаттап күтуде. Қыс күннен кейін қар жауғаннан кейін ауыстырып жатырмыз. Бұған дейін ертерек қимылдауға не бөгет болды? Қаржы бөгет болды, қаржы болмады. Уже 2 сағат отырмыз күтіп. Очередь отырмыз. Бүгін вообще қиын болып жатыр. Басқа жерде қымбатырақ болады. Осы жерде 4000 теңге шығып отыр. Әдетте жеңіл көліктердің бір дөңгелегін ауыстырып салу бағасы 500 теңгеден аспаса, бүгін қызмет құны 2 есе артты. Темір тұлпар иелері қысқарылған дөңгелектермен оны ауыстыру бағасының күрт қымбаттағанына қынжылады. Өшерге келіп тұрғаныма жарты сағат болды. Очередьте. Сол дөңгелек ауыстырайық деп қаржы алған. Дөңгелек қымбат енді, конечно. Аламыз енді, қайтасыз енді. Қыс болғаннан кейін жүру керек бәрімізге. Жол болса тайғақ. Алматыда таңға жоқ басталған қар түс қайта басылды. Бұл күні жұмыстан кешіккендер мен көлік кептелісінде тұрғандар көп. Есесіне бүгін метромен жүрген жолаушылардың саны артты. Сондай-ақ жол көлік оқиғалары да көбейген. Әдетте қалада тәулігіне 25 жол апаты тіркелсе, бүгін бір-біріне тайғанап соғылған көліктердің саны 70-тен асып жығылды. Қаланың төменгі бөлігінде қар еріп жатса, тау жақтағы Ақұлпаның қалыңдығы 30 сантиметрге дейін жетті. Ал шаһар билігі биыл қысқа 100% дайынбыз дейді. Қала көлемінде қазіргі таңда 700-ге жуық арнайы көлік дайындалған, қысқы жаңағы жұмыс жүргізуге 1600-ға жуық адам жұмылдырылған. Қысқы мезгімде қар шығару жұмыстарын жүргізуге әр қаламыздың аудан бойынша 10 мекеме, коммуналдық мекеме қызмет көрсетуде қазіргі таңда. Биыл қыста қала көшелеріне себілетін қоспалар да әзір. Қала әкімінің тапсырмасымен көктайғаққа қарсы 40000 тоннадан астам тұзғын дайындалған. Егер қардың түсуі қалыңдаса, қосымша еріткіштер алынып, оны тазалайтын адамдардың саны да артпақ. Әмір Болат Құсайынұлы, Жәнібек Беймағанбетов, Алматы телеарнасы.